Армысыз кеш жар кадырлы көрермен, Хабар 24 арнасын тікелей эфирінде жаңалықтары студияда мен Қасымхан Талғатұлы. Қызметтік борышын өтеу барысында көз жұмған сержант Арслан Құрманбековтің 3-ші дәрежелі айбын ордені анасына табысталды. 8 мамырда 30 жастағы аға өрт сөндіруші Іле Алатау табиғи паркіндегі тау баурайында қайғылы жағдайда қаза тапты. Тілсіз жау 3 гектар аумақты жалмаған. Өртпен күресуге 70 құтқарушы мен Қазавиа құтқарудың 2 тікұшағы жұмылдырылған. Президент жарлығымен батырға құрмет көрсетілді. Орденді бүгін төтенше жағдайлар бірінші вице-министрі Ибрагим Күлшімбаев табыстады. Петропавл қаласын тұрғындары орман алқабын қайтадан мемлекет қорына қайтаруды талап етеді. Жер кезінде табиғат қорынан шығарылып, кәсіпкердің қолына өтіп кеткен. Ал былтыр ол ағаштарды кесіп тастап, қоғам наразылығын тудырды. Енді ушығып тұрған даулы мәселе сотта қаралып жатыр. Тараптардың пікірін аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. Бұл қалаға кіреберісті жол, оның бойында орман шаруашылығы орналасқан соңғы 10-15 жылда жаппай үйлер салынды. Былтыр жолдың жиегіндегі қайыңдар тамырмен оталып, осында тұратын жұртшылықтың ашу ызасын тудырды. Все спилили, все сравняли землей, но это наш лес. Бәрін кесіп жермен жексен қылды. Бұл біздің орман еді. Мен осы жерде туып өстім, сондықтан жаным ашиды. Өзім орман шаруашылығы маманымын. Сол себепті мемлекеттік қордағы жердің қалай сатылып кеткенін түсінбеймін. Қайыңды жер шынымен де сатылған. Орманды алқап сонау 2006 жылы мемлекеттік қордан шығарылып жекенің қолына өтіп кеткен. Енді тұрғындар бұл шешімнің заңсыз екенін дәлелдеумен жүр. Категорически эту полосу трогать нельзя. Бұл жолаққа мүлде тиюге болмайды, өйткені ол экологияға кері әсер етеді. Тұрғындар денсаулығына алаңдайды. Конституция бойынша жер мен оның қойнауы халыққа тиесілі, ал халық деген біз. Халықтың қалауын кәсіпкер ресми қағазбен қайтарды. Оның қолында рұқсат құжаттар түгел. Фамиль Абдуллаевтың айтуынша, жер комиссияның шешімі бойынша сатылған. Я первоочередь не самовольно сделал. Мен мұны өз еркіммен істеп жатқан жоқпын. Үкіметтің 2006 жылғы қаулысы бойынша 270 гектар жер қаланың меншігіне берілген. Тұрғындар үй салды. Мені прокуратура тексерді. Әкімде де болдым. Бәрі заңды. Істің аққарасын сот анықтайды. Бүгін судья көшпелі отырыс өткізіп дау тудырған жерді өз көзімен көруге келді. Бірақ айғай-шудан кейін тараптарды ғимаратқа шақырып тыңдады. Согласно закону об автомобильных дорогах. Автомобиль жолдары туралы заңда жолдың жиегіндегі жерлерді қызмет көрсету мақсатына пайдалануға болады делінген. Яғни қонақ үй техникалық қызмет көрсету орталығымен жанар жағармай бекетін салуға болады. Сондықтан да біз тұрғындардың талабымен келіспейміз. Жауапты мемлекеттік органдар бұл жайында әзірге сұхбат бермейміз деді. Олар да соттың шешімін күтіп отыр. Келесі отырыс осы айдың соңына белгіленді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, Хабар 24. Жалғастырамыз. Шығыс Қазақстанда Маралды ауылының маңында алтын өндіру комбинатының салынуына салалық министрлік әлі ешқандай рұқсат берген жоқ. Бұл туралы өңірге іссапармен келген экология министрі Зүлфия Сүлейменова мәлімдеді. Елдің бас экологына қойылған сұрақ көп болды. Ауылдықтар жабайы сарымсақ теруге рұқсат берілуін сұраса, енді бірі Риддер қаласына дендрос саябақ ортасында құрылыс жүргізуге наразылығын жеткізді. Сонымен қатар орманды қорғау қызметі күшейтілсе деген өтініштерін айтты. Сонау Күршім ауданынан келген белсенділерде қоршаған орта қауіпсіздігі алаңдатыпты. Олар өңірде алатын өндіру кәсіпорнының салынуына қарсы. Себебі жергілікті су көзі ластанып, бүкіл тіршілік атаулыға залал тиюі мүмкін. Зауыт салынады деген аймақта қызыл кітапқа енген өсімдіктер де аз емес. Будут выезжать и смотреть. То есть ол өңірге мамандардан құралған арнайы комиссия баратын болады. Олар су белдеуіне назар аударады. Егер санға қайшы жағдайлар болса, барлығы ескеріледі. Сирек кездесетін өсімдіктер өскен аймақ міндетті түрде қорғалуға қажет. Оның барлығы зерттеледі. Батыс Қазақстан облысында бөкендер баудай түскен. Кеше кешкісін Жәнібек ауданы
Ашшы өзек өзенінің бойында Касталовка Жәнібек жолының оңтүстік бетінде 243 бас киіктің өлексесі табылды. Оның 236-сы құралай болса, жетеуі аналық екен. Лақтардың мұрнынан қан кеткен, іштері кетпеген киіктер уланды ма, әлде жұқпалы індетке шалдықты ма? Әзірге белгісіз. Оқиға орнына жедел жеткен ветеринарлық қызмет пен санитарлық эпидемиологиялық қадағалау басқармасының мамандары ауадан, судан, топырақтан сынама алған. Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің зертхана қызметкерлері де оқиға орнына жетіп, жануарлардан патологиялық материал жинапты. Бүгін түс ауа жергілікті әкімдіктің күшімен киіктердің төшкесі жиналып өртелді. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Маңғыстау жастарымен кездесті. Жиын Ақтау мемлекеттік университетінде өтті. Дархан Қыдырәлі студенттер қолға алған жобалармен танысып, ұсыныс пікірлерін тыңдады. Министрлік жетекшісі бұған дейін имамдармен жүздесіп, қоғамға дәстүрлі ислам дінді дәріптеу бағытында жасалып жатқан жұмыстарды талқылаған болатын. Әріптесім Талғат Исламұлы тарқатады. Кездесуде жастар туризм, кәсіпкерлік және IT салаларына қатысты өз бастамаларын министрге таныстырды. Дархан Қыдырәлі әр ұсынысты мұқият тыңдап, сауалдарға тұшымды жауап берді. Тәуелсіздік ұрпақтары және Just Project жобалары бойынша көзге түскен студенттердің еңбегін жоғары бағалап өтті. Жалпы Маңғыстау жастарында көптеген нақты жобалар бар. Былтыр олардың біраз жеңімпаздарымыз марапаттаған болатынбыз. Тек қана Ақтауда ғана емес, мысалға аудандарда, Түпқараған, Маңғыстау және басқа да аудандарда жеңімпаздарымыз бар. Сонымен қатар нақты ұсыныстар айтып, осындай жалынды, жігерлі жоспарларын көріп өзіміз де қуанып отырмыз. Ақпарат және қоғамдық даму министрі қатысқан жиынға түрлі салада еңбек етіп жүрген жас мамандар да шақырылды. Олар алда атқарылатын жұмыс жоспарын әңгімелеп, көкейтесті мәселелерді көтерді. Ведомство жетекшісі өз кезегінде әр жас буын өкілінің тың жобасын қолдауға мемлекет тарапынан барлық жағдайдың жасалғанын жеткізді. Жалпы кезгеген үкімет адамдарымен жастардың кездесуі тиісті бір нәтижеге ынтымақтасу арқылы белгілі бір межеге қол жеткізеді деп ойлаймын. Қазақ үшін қызмет ететін азаматтарды қалыптастыру үкімет пен жастардың саясатының бірлесуі нәтижесінде өнімді бола түспек. Маңғыстауға жұмыс сапары кезінде Дархан Қыдырәлі имамдармен де жүздесті. Кездесуде мешіттердің жай-күйі, дін қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайын жақсарту мәселелері сөз болды. 2023 жыл елімізде ислам және ізгі қоғам жылы деп жарияланғаны мәлім. Осы ретте Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы арнайы бағдарлама әзірлеген. Соған сәйкес аймақтарда 600-ге тарта іс-шара өткізілмек. Талғат Исламов, Ренат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Батыс Қазақстан облысында жыл аяғына дейін 18 мектеп пайдалануға беріледі. Ал 2025 жылдың соңына дейін барлығы 36 білім мекемесін салып, халық игілігіне тапсыру жоспарланып отыр. Осы арқылы апатты және үш ауысымдағы мектептердің мәселесін толық шешу көзделген. Осы өңірдегі тілшіміз Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Ағуба ауылындағы орта мектеп 50 жыл бұрын салыныпты. Жарты ғасырда талай жөнделгенде. Алайда қанша жамап жасқағанымен жан жағынан жел азынап, оқушылар отыра алмайды екен. Батареялар тұтаса, қол тигізбейді ыссылықтан. Но бірақ іш салқын болады. Терезелерден, полдың астынан жел үріп, киіммен отырғызамыз оқушыларды. Өзіміз киімдерімізді, сырт киімдерімізді шешкенмен, оқушылардың бас киімдерін шешкіземіз де, өзіміз рұқсат береміз, жаңа қалың киініп келуге, солай отыруға. Енді ол қиындықтар артта қалмақ. Аядай ауылда жуырда жаңа мектеп құрылысы басталды. Жалпы аумағы 1500 шаршы метр, 108 оқушыға лайықталған ғимараттың құны 969 миллион теңге. Мердігерлер құрылысты 42-ке дейін бітірмек. Бұл жаңалық елдің еңсесін көтеріп тастады. 130-дің үстінде үй бар, 800-дің үстінде халық бар. Спорт залы менен, спорт площадкалары менен жақсы керемет мектеп салып жатыр. Енді оған қуанып жатырмыз. Мінекей енді ауданның осы облыстың шешімімен жаяу жолды 1800 метр жаяу жол салып берді. Бұл біздің болашағымыз, балаларымыз үшін үлкен жақсылық. Көп-көп рахмат айтамыз елдің атынан. Тек Ағуба ауылында емес, тағы 14 елді мекенде осындай мектептердің құрылысы басталады. Ақша шетелдік инвесторлардың облыстың әлеуметтік мұқтажына бөлетін қаражатынан қаралған. Одан бөлек жайлы мектеп ұлттық пилоттық жобасы аясында таяу 3 жылда 18 мектеп салу жоспарланған. Соның 9-ының құрылысы жақында басталады. Бәрін қосқанда 2025 жылдың аяғына дейін 36 білім ордасы бой көтермек. Бүгінгі таңда 5 мектебіміз бойынша мердігеріміз анықталып, осы айдың аяғына дейін құрылыс монтаж
бастау жоспарлап отырмыз. Жалпы облысымыз бойынша бұл биылғы жыл 28 мектептің құрылысы жүргізіледі. 28 мектептен биылғы жыл 18 мектебі іске қосылады. 16 шағын жинақ мектеп, сонымен қатар 2 мектеп Кастал фаундағы. Орал өңірінде 370 білім ордасы бар, соның 12-сі апатты жағдайда, 9-ында балалар үш ауысымда оқиды. Білім саласындағы қарқынды құрылыс осы түйінді мәселенің оң шешілуіне ықпал етпек. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Қанат Махмудов, Эльдар Аюпов, хабар 24. Оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев жұмыс сапармен Абай облысына барды. Ведомство басшысы аймақтағы білім нысандарының жай-күйімен танысты. Аягөз қаласындағы көпбейінді қазақ мектеп гимназиясының ұжымымен кездесіп, білім саласында жүзеге асырылатын жобалар туралы айтып берді. Ғани Бейсенбаев мұғалімдермен кездесуде білім саласындағы негізгі өзгерістерге тоқталды. Министрдің айтуынша, ұстаздардың жалақысы кезең-кезеңмен көтеріледі. Биылғы қыркүйектен бастап тәрбиешілердің жалақысы 30% өседі. Кездесу барысында министр мырза болашақта білім саласында болатын өте үлкен өзгерістер туралы бізге хабардар етті. Бұл жоспарларды мемлекетіміздің басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың да қолдап отырғаны бізді өте қуантты. Кездесуде Абай облысының білім саласын дамытуға бағытталған өңірлік жол картасы жобасы туралы да айтылды. Біздің облысымызда дүйсенбі күні осындай үлкен кезекті дорожный жол картасы қабылданатын болады. Ол жол картасы жаңағы білім саласын жан-жақты дамытудың негізгі жаңағы құжат болып табылады. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында біздің облысымызда сондай осы 2 жылдың ішінде 11 мектеп салынады. Президенттің сайлауалды бағдарламасында берілген тапсырмалардың сапалы әрі уақытылы орындалу барысымен танысу және алдағы мақсатты жұмыстарды біздің педагог қауымдастығыменен осы Абай өңіріндегі мынау аягөз ұстаздарыменен де талқылауды жоспарға қойып бүгін келісіп кездесіп отырмыз. Еліміздің бас мұғалімі жұмыс сапары аясында Үржар мен Жарма аудандарының да білім нысандарын аралап, мұғалімдермен пікір алмасты. Абай облысынан Азамат Қасымберг Жобалайұлы, хабар 24. Ал Ақмола облысында Жігер 2023 спартакиадасы өз мәресіне жетті. Оқушылар арасындағы дәстүрлі жарыс спорттың 7 түрінен ұйымдастырылды. Шара биыл Қорғалжын ауданы Жантеке ауылында өтті. Оған кешегі Өзбекстанда бокстан өткен әлем чемпионатының жеңімпаздары арнайы шақыртылды. Спартакиада мемлекет және қоғам қайраткері Әділхан Шабатовтың 90 жылдығына арналған. Ауыл жастар арасында ұйымдастырылған жарыс 27 сәуір мен 20 мамыр аралығында өтті. Оған 13 мектептен 500-ден астам оқушы қатысты. Бүгінгі спартакиада біздің жастарға, әсіресе осы Жантеке жастарына өте көп үлгі береді, маңызды. Олар спортқа деген құштарлығы артады. Қарай мен осы мықты-мықты чемпиондардың барлығы ауылдан шығып жатыр. Спорттық шара 7 түрлі сайыс бойынша өтті. Жеткіншектер президенттік көп сайыс, волейбол, дзюдо, үстел теннисі, футбол ойнап жарысты. Сондай-ақ спартакиада ережесіне тоғызқұмалақ пен асық ату сияқты ұлттық ойын түрлері енгізілген. Шара бұқаралық спортты насихаттап, ұлттық ойындарды дамытуға бағытталған. Биылғы спартакиадаға бокстан Өзбекстанда өткен әлем чемпионатының жеңімпаздары арнайы шақыртылды. Сондай-ақ муайтай және кёкушинкай каратеден Азия чемпиондары да барды. Олар финалдық ойындарға қатысып, ауыл жастарымен кездесті. Жұрт спортшыларды ерекше ықласпен күтіп алды. Қазақы салтпен батырларға шапан жауып, ат мінгізді. Ауылға бір мотивация берек балдарына, бізді мотивация берек, олар да чемпион болып шықсын. Осы ауылдан әлем чемпион олимпиада шығып отырса, біз өте қуанамыз. Біз енді мықты болсын, Алла қала. Сондай ниетпен келдік негізі. Жастар я көзінде от жанып тұр, бәрі қуанып жатыр көргендеріне. Жігер спартакиадасын 2-ші жылы өткізіп жатырмыз. 2022-де балалар жылына арнап әлем чемпионы болған өзіміздің бауырларымызды шақырдық Қорғалжын ауданына. Осы біз енді шақырып, осы өзіміздің оқушыларымыздың арасында спартакиада жігер. Енді оларда ауылдан шыққан, соларды ынталандыру деген сияқты енді болашақ ұрпақтарымызға осындай еліміздің осы көк байрақ туын арқашан көтере берсін деген сондай оймен тәрбие, тәртіп, осының барлығы да өзіңіз білесіз спортпен тікелей байланысты.
Финалдық ойындарға 200-ден астам оқушы қатысып, өз ара үздіктерді анықтады. Дәстүрлі шара келесі жылы Сабынды ауылында өтеді. Руслан Бақытбекұлы, Артур Горшников, Хабар 24. Қымбатты көрермен, әзірге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Хабар 24 арнасы әр шаңырақтың төрінде қосылып болсын. Аман сау болыңыздар.